Өзгөде жаңалықтар. Екі орынбасары бірдей жемқорлық үшін істі болып жатқан Қанат Бозымбаев президентпен бірге Қытайда жүргенде Алик Шпекбаев бағыныштыларының парақорлық үшін басшысын креслосынан алып тастайтын заңды парламентке ұсыныпты. Осылайша сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің төрағасы бірінші жетекшінің жауапкершілігін арттырмақшы көрінеді. Жауапкершілігін өздері тартуға тиісті бірінші басшылар. Жұмыстан кетіп беріп па? Жұмыстан кетіп көреміз оның бәрін. Қазір ұсыныс бәрі талқыланып жатыр. Егер мұндай заң қабылданса, Бозымбаев мырзаның жағдайы қиындай түсетін сыңайлы. Айналасы үш айдың ішінде екі вице-министрі жемқорлық бабы бойынша күдікке ілінсе де, энергетика министрі отставка туралы тіс жарған жоқ. Қарамағындағылардың жемқорлығы үшін қызметінен кетуге дайынмын деген жалғыз шенеунік бір кездегі ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков. Соттың үкімі шығатын болса, Өмірияевтің коррупциялық қылмыс жасаған болса, мен отставкаға беруге дайынмын. Алайда Мүслім Өмірияев сот үкімімен кінәлі деп танылса да, Мамытбеков мырза жыл орнын босатпады. Тек осы уәдесін үш жыл өткеннен соң жер кодексіне қатысты шудан кейін ғана отставкаға кетті. Бір қызығы, Асылжан Сарыбайұлы жуырда ғана ауыл шаруашылығы министрлігіне жауапты хатшы болып қайта оралған. Жалпы Қазақстанда бүгінге дейін бағыныштысының пара алғаны үшін өз еркімен қызметінен бас тартқан лауазымды тұлға әлі жоқ. Әділбек Жақсыбеков қорғаныс министрі болған кезде екі орынбасары мемлекет қаржысын талан таражға салған үшін сотталса да креслосынан айырылмады. Ал Владимир Башко төтенше жағдай министрлігін басқарып тұрғанда істі болған орынбасарының сотына куә ретінде келіп, тіпті оны ақтап алмақшы болған еді.